Сәлем, әлем, қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына. Қаланың қақ ортасынан тұруға да, бизнеске де өте ыңғайлы 5 соттық жер телімімен үйді сатылымға шығарып тұрмыз. 250 шаршы метрді құрайды, топовая локация, жан-жағының бәрі офис дейсіз ба, ресторан дейсіз ба, мойка, бәрі прям тиіп тұрған район. Бизнеске өте ыңғайлы. Мінекей есігінің алды теп-тегіс қоршалған осындай забор, навес, үйдің іші 2 деңгей ремонтымен. Кеттік, үйдің ішін обзор жасайық. Ал үйіміздің ішіне кірейік, ремонты жап-жақсы. Мінекей 2022 жылы салынған кирпичтен осындай үй. Кірген кезде кіре беріс, кең, панорамный терезелер. Келешекте офис жасасаңыз да, бірақ тұрғанға да өте ыңғайлы қаланың қақ ортасы. Мынау тамаша кең отбасылық күнделікті холл бөлмесі. Мінекей кондиционер, екі бірдей терезе, осындай кең холл. Холлдан сол жақ қарай мына жерде бір ас бөлме. Мінекей осындай тамаша кең ас бөлме. Бұл жерде терезеде аулаға қарайды терезесі. И және мінекей ТВ зона, ар жағында еще рабочая кухня и сыртқа шығып кететін есігі бар. Ал төрге келетін болсақ, мінекей төрде өте кең зал бөлме қонақ күтетін. Енді жап-жарық, мінекей панорамный терезелер бұл жерде де. Мінекей бұл зал бөлмесі. Залдың қасында және бір жатын бөлме бар. Гостевая спальня десек те болады, өзінің ар жағында гардеробымен. Бұл үйде екі бірдей санторап, біреуі бірінші этажда, екіншісі екінші этажда. Мынау бірінші этажға арналған осындай жуынатын бөлме. Бұл бірінші этаждікі санторап. Қазір кеттік екінші этажға. Ал екінші этажға шығамыз. Міне өздеріңіз байқасаңыздар, лестница мына баспалдақ таза қарағаштан жасалған, өте жоғарғы сападағы материалдар қолданылған. Екінші этажда да осындай керемет холл бөлмесі бар. Мінекей отбасымен демалып отыратын холл. И холлдан жан-жақты үш бірдей жап-жарық кең-кең жатын бөлмелеріміз кеткен. Мынау екінші этаждың санторабы, душевая, осы отбасылық жуынатын бөлме. И мынау бірінші жатын бөлме, бұл балдарға арналған. Мінекей осындай ремонттары өте жақсы, жоғарғы деңгейдегі ремонт. Төрде мінекей екі бірдей және де жатын бөлмелер. Мінекей мынау ұл балдарға арналған осындай жатын бөлме, кең, терезесі жанына қараған. Және мынау сол жағымызда үлкен үйдің егелеріне арналған осындай тоже жап-жарық жатын бөлме. Мінекей сонымен қатар қаланың қақ ортасында 250 шаршы метрді құрайтын үйімізді толық обзор жасап біттік. Бизнеске де тұруға да өте қолайлы. Ұнап жатқан жандарға төмендегі номерлерге хабарласып, толық мәліметті ала аласыздар. Бағасы келісімді, варианттар қарастырылған.